Түркістан облысы Қазығұрт ауданында бақ және қоғам атты шара өтті. Шахмат күніне орай ұйымдастырылған шығармашылық кеш қонағы ала тақтадағы ойынды дәріптеп жүрген Балтабек Түйетай болды. Шахмат десе, оңтүстік өңірдегі ең бірінші Балтабек Түйетаев есімі аталады. Өйткені ол еліміздегі шахмат ойынын дәріптеп жүрген бірден бір тұлға. Әр өңірдегі өзекті мәселелерді көтеріп жүрген журналистте. Ол әр барған жерінде шахмат ойынының адам санасының саулығына қалай әсер ететінін айтып жүреді. Мұнысы халық көзін ашсам, білген дүниемен бөлісіп саналы қоғамды қалыптастырсам деген ізгі ниеттен туған ой. Сіздер ананы қорқпай жазасыздар, мынаны неге қорқпай жазасыз деп. Енді қоғамдағы қозғайтын жаңағы біздің әріптестер ғой журналистер. Өзінің жаңағы жауапкершілігімен жазған әрбір мақаласына, әрбір постына жауап беруге тырысатын. Қазір енді барлық қоғамда барлығы журналист болып кеткен сияқты болып кетті ғой. Бұл қарасаңыз мұғалімдер де, тәрізді әкімдер де қазір бәрі пост жазып, сондықтан біз оларды оқып қарап отырамыз. Қайраткер еңбегін облыс әкімдігі де назардан тыс қалдырмады. Туып өскен ауылында төрге отырғызып, ауқымды іс-шара өткізді. Оған шығармашыл жанның достары мен ауылдастары арнайы қатысты. Қаламгердің өнегесін тыңдап тебіреніп отырды. Бұл Қазығұрт ауданындағы бұл мәдениет үйінде ауылдың ақсақалдары, әжелер алқалары, жастар өкілдері қатысып, ол кісілердің осы балалық шағынан бастап журналистика саласында өтіп өткен өмірлерінің барлығы осы жерде қызықты тақырыптарды өтіп жатқанына біз қуанамыз. Бұл журналистика саласындағы өздерін шыңдап, өздерін биік шыңдарға жеткізген тұлғалар деп білеміз бұл екі азаматты. Кездесу Қазығұрт ауданы Өмірәлиев атындағы орталықтандырған кітапханада өтті. Балтабек Түйетаев тағылымы мол шараға шығармашыл достарында ерте келіпті. Соның бірі ел ішінде орақ тіл өткір ойымен танылған Дулат Әбіш. Балтекеңмен мен сол 96 жылдары Айғақ газетін ашып, неге аштым мен газетті да? Себебі ол кезде мемлекеттік газеттер көп болатын. Ол газет біздің жаңағы ойымызды, пікірімізді жариялай бермейтін. Кеңес идеологиясы болатын, өздеріңіз білетін. Сөйтіп жүріп газет аштым, газет ашып жүріп осы жігіттердің бәрімен таныстым, елдегі жігіттер. Мына Балтекеңмен таныстық. Міне біз сол кезден бірге келе жатырмыз. Балтабек Түйетайды құрметтеп әңгімесін тыңдауға келген көпшіліктің қарасы қалың, тіпті облыстың шалғайдағы ауылынан келгендер де бар. Кездесу соңында Балтабек Түйетай оқырмандармен арнайы жүздесті. Оларға батасын беріп, осы күннің ұмытылмайтынын, көңілінен шыққанын айтып қимай қоштасты. Балым Әлшер, Нұрболат Әмір, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24.